Бисмиллахир-рахманир-рахим. Құран Кәрімдегі сейрек кездескен ережелерден дағы бири бұл тәсхил ережесі. Фусилат сүресінің 44-ші аятында а'жамиюн ва араби деген сөз келеді. Мына ушул сөзді біздің Хафс риваяты бойынша Құран Кәрімдегі ушул сөзді ғана тәсхил ережесі қолданылады. Тәсхил дегені бұл тахқиқту хамзаны, тағыратында таза шыққан хамзаны алиф менен хамзаның ортасында жеңілдетіп оқу. Мысалы, хамзаның махражы алқымның түбінде болса хамза дыбысы қайтып айтылады? Жоқ, емес, бәлкім а'жамиюн ва араби. Қатарынан екі хамза келді, андан кейін айын дыбысы келді, а'жами. Оқу біраз қиын болғандықтан біздің риwayat бойынша екінші хамза жеңілдетіліп оқылады. А'жамиюн ва араби. А'жамиюн ва араби. Байқасаңыздар, екі хамза тең толық шығып оқылғанда, а'жами деп оқылғанда біраз оқу қиыншылық. Сондықтан Аллах Тағала бізге Құран Кәрімді оқуны жеңіл қылған, жеңілдетіп а'жамиюн ва араби тура оқылушы ушундай. Құран Кәрімде дағы бұл ереже бір эле жерде кездешет. Ал эми башка кырааттарда, 10 кырааттын ичинде башка кырааттарда тәсхил ережеси абдан көп кездешкен риваяттардагы, кырааттардагы бар албетте.